Қосық құдіретлі күш, сиқырлы сезім, кеуілдің сырласы, инсанға ләззет беруші рухи азығы. Біз әр күні қосықпенен жасаймыз, кеуілге қонымлы қосықларды тыңлап, оннан ләззетленеміз. Жақсы қосықларға шайда боламыз. Көпшілігіміз лирикалық, тұрмыслық мазмұнға бай қосықларды ұнатамыз. Шайыр Өсербай Әлеуов халқымызға ілім тарауында белгілі ілімпаз сипатында кеңінен таныс. Нөкіс мемлекеттік педагогикалық институты педагогика кафедрасы профессоры, Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен ілім қайраткері. Биылғы жылдан фотокарана қызметлері үшін орденінің иесі, педагогика ілімінің докторы. Менің өмірімде поэзия үлкен бір ахметке ие. Мен жаслық уақытымда шайыр едім. Жас уақытымда мектепте оқып жүргенде қосық жазатын едік. Бірақ студент уақытымда мен жүда белсене шайыршылыққа кірістім. Студент уақытымда бір жылы Мұқағали Мақатаев пенен Әбу Сәрсенбаев деген қазақтың шайырлары келіп еді. Ол уақытта Мұқағали Мақатаев жас шайыр еді, біздер студент едік. Әбу Сәрсенбаев үлкен жастағы, жас үлкен еді. Солар келгенде біздер студентлер, филология факультетінің студентлері ұшырасу өткердік. Сол ұшырасуда Әбу Сәрсенбаев айтып еді: сіздерде бір аңыз бар екен, өте қызықты, Мазлұмхан сұлу деген, соны тақырып қылып жазатығын, бір дастан қылып жазатығын бір уақия екен деп біздерге идея берді. Сол уақытта біздер студентпіз. Маған дүрс етті көңіліме осы Әбу Сәрсенбаевтың идеясы. Мен айттым, жазаман дедім, сол дастанды дедім. Ол уақытта жасыл уақыт қалай дегенде де сөйтіп, бір көп ұзамай, бір-екі күннен кейін-ақ мен Мазлұмхан сұлуды жазуға кірістім. Себебі менің балалық жасыл уақытым Қожелі районы аймағында тарапында өтті. Міне сол Мазлұмхан сұлуды Әбу Сәрсенбаев біздерге ортаға тасылағаннан кейін әрекет қылдым. Сол 4-ші курс едім, 4-ші курсты бітіремін дегенше мен жазып шықтым Мазлұмхан сұлу поэмасын. Бірақ журналда жариялау ол уақытында созылыңқырап кетті. Сөйтіп 79-ші жылы, 1979 жылы Әмудәрә журналының 5-ші санында сол поэмамды шығардым. Ол уақытта жасылық па, ұмтылсақ алып тұрып еді көп нәрсені. Әзіргідей емес. Міне осы қосық жазу, поэзияға ұмтылу менде үлкен басқа да салалар бойынша дөретушілікке үлкен бір дерек болды. Біздердің оқыған группамызда көпшілігі барлығы қосық жазатын еді. Біздер кімдермен оқыдық? Біздер Саргүл Бахадирова, олар біздердің бір курс жоғарылы оқыды. Қонысбай Камалов жазушы һәм ілімпаз, Әбдімұрат Атажанов, Өмірбай Қожанов, көп қана шайырлар бар еді. Кеңесбай Рахманов. Міне осылардың барлығы бір қатар дөретушілік істермен шұғылданатын бір өз алдына бір ұрпақлар еді. Міне солардың тәсірі болды ма? Әйтеуір менде әдебиеттан, көркем поэзиядан ұзақласып кету менде еш болған емес. Ілімменен шұғылдандым. Ілім өз алдына оның планлы жұмыслары болады, оны орындау керек. Міне осы орындаудың нәтижесінде біз ілімге де құнығып кетіп, мен неге қызықсынсам, неге құнықсам қалмай тұғын бір характерге ие едім. Сөйтіп ілімге де кіріп кеттім. Әйемгі қадымғы дәуірден басылап тәрбияның питекантрофлық, синантрофлық, неандерталық дәуірлерден басылап тәрбияның қалыптасуын мен өзімнің зерттеу объектім етіп алдым. Сол уақыттағы тәлім-тәрбиялық, жәмиеттілік ой пікірлерді зерттеуге әрекет қылдым һәм зерттедім. Нәтижеде үлкен 500 бетлік Қарақалпақстанда тәлім-тәрбиялық ой пікірлердің қалыптасуы һәм рауажлану деген үлкен монография текарында. Мен диссертация жазбадым, мен докторлық диссертация жазбадым. Мен сол монографиям текарында
докторлық ілми дәрежесін алдым. Бұлардың барлығының тикарында менің поэзияға, менің қосыққа қызығушылығым жатты. Сол қосыққа қызыққан адам, дүретушілік ісілеріне мүмкіншілігі ұқуы бар адам, ол ілімде де шаршамайды, ілімде де жаңа идеяларды, жаңа пікірлерді айтуға әрекет ететұғын өзіне тән қасиеттерге ие болады екен. Шайырдың дөретпелері адамның ішкі сезімдерін оятып, инсанға дүния, жаратылыс және тұрмыс хақында жаңаша ой туғызуға, салмақлы пікірлер білдіру һәм қосықлардағы ой шешімлерін оқушының өзі іздеп табуға ұмтылдыру өзгешеліктеріне ие. Шайыр Қарақалпақ әдебиеті тарихын үйренуден тысқары Орайлық Азия халықтарының философиялық, жәмиетлік, саяси һәм педагогикалық, әдеби эстетикалық ой пікірлері тарихын зерттеген жетекші ғалымдардың бірі. Баспадан шыққан 300-ге жақын іліми еңбектері, соның ішінде 20-дан астам монографиялары һәм оқу қолданбалары бар. Менің өмірімнің бір жылы болған өткен 2018 жыл тұрмысымда үлкен жетістіктерге ие жыл болып табылды. Бұл жылда мен дүретушілік іслерім бойынша да жақсы нәтижелерге ерістім. Әсіресе пікір дүниям деген қосықлар топлам шықты Қарақалпақстан баспасынан. Бұл топламда жасыл уақытларда жазған қосықларым, һәм соңғы дәуірдегі жазған қосықларым орын алған. Сондай-ақ сөз өтіп отырған 2018 жылы менің шәкіртім Айнаш Бекімбетовамен біргелікте жазған өзбек тілінде халық педагогикасында яшьләргә ақли тәрбие беріш әнәләре деген кітабым шықты, үлкен кітап. Бұнда да көп жетіскен жаңа пікірлерді айттық. Бұл кітапларымнан тысқары маған ең бір қуанышлы, бір үлкен бір бақтиярлықты сезінуге миясар болған жетіскелігім бұл сонша 50 жылдан астам педагогикалық стажға иемен, осылардың бәрін інабатқа алып, маған фидакарана қызметлері үшін орденінің берілуі мені жүда бір үлкен қуанышқа бөледі. Мен жүда мемлекетіміздің басшыларына, президентімізге мен жүда мінеттармын, сондай дәрежеде менің қызметлерімді бағалап орден бергеніне. Бұл 2018 жылы біздің іліми жұмысларымызда да үлкен жетістіктер пайда болды. Осы жылында бізде Нөкс мемлекеттік педагогикалық институтында педагогика бойынша ілми дәреже беретұғын сайенс доктор дейміз, һәм фиджи доктор деп айтамыз. Міне осы сайенс һәм фиджи докторлық дәрежелердің берілуі, осы кеңестің ашылуында да мен фидайылықпенен қызмет қылдым. Менің басылмам менен Тәжібай Өтебаев деген шәкіртім болды, доктор наук. Соны таярлап шығарғаннан кейін біз 2 ілім доктор болып, біздер Қарақалпақстанда педагогика ілімін рауажландыруға, жетілістіруге үлкен өзінің тәсірін тигізетұғын іліми кеңесті ашуға миясар болдық. Менің таза жылда халқыма тілейтұғын тілегім аманшылық болғай. Арал теңізінің суын қайттан әрекет етеміз, толықтыруға ұмтылып жатырмыз. Ілайым осы жақсы ниетлер әмелге ассын. Дариямызда су көбейіп, халқымыз абаданшылыққа ерсін. Дүретушілікпен шұғылданатын адамларымыз дүретушілікте табысқа ерсін. Қайсы тұрмыстың қайсы саласы болса да, олардың іслерінде мен таза жылда табысылар тілеймен. Өсербай Әлеуовтың жақында баспадан шыққан «Пікір дүниям» атлы кітабы Мазлымхан Сұлу атлы поэма һәм қосықлар топламының кейінгі 2-ші шығармалар жинағы болып, бұнда оның дүния, тұрмыс, инсан тіршілігі хақындағы ойлары, мұхаббаттағы сырлы тұйғылар жөніндегі пікірлері кітапқұмарлар назеріне ұсынылған. Шайырлар қалемі арқылы табиғат көзалықларын, инсанилық фазилетлер менен атыраптағы барлық хадиселерді инсан көңіліне дәл һәм анық жеткеруге әрекет етеді.